арман деген не, мақсат деген не? Бізде көбісі арман мен мақсатты бір қылып жібереді. Ол бір емес, ол екі бөлек нәрсе. Біздің жігіттер жан-жақты болу керек. Мысалға математиканы айта салайыншы. Әр нәрсенің өзінің формуласы бар. Бірінші көбейту амалы орындалады. Міне сол сияқты жағы мақсат болу үшін оның да сондай формуласы бар. Енді өте бір маңызды бір шаруаны айтып деп отыр, қарап отырып, кейбір адамдар алған жарынан опық жеп жатыр, тұрмысқа шыққан жарларынан опық жеп жатқан елімізде түрлі жағдайлар болып жатыр. Сол үшін болашақ жарды таңдауды қалай таңдаған дұрыс? Бетінде краскасы қымбат болса сол жақсы ма, или астында көлігі қымбат болған дұрыс па? Бақытты болу үшін тегін білу керек. Атаңа рахмет. Құнанбайдың баласы Абайға құда түсіп қойған әкесі. Сонда маған қатты ұнағаны, Құнанбайдың өзінің баласы бірнеше бала шағасы бар, бірақ соның ішінде именно Абайға әке деген өзінің балдарын примерно біледі. Қай жерлерде жүргенін біледі ол, қай деңгейде жүргенін. Сондықтан соған қарай жар таңдап берген. Сол Ділдәнің әкесінің аты кім? Түсіп. Атасының аты кім? Алшынбай. Алшынбай деген кім? Қарқаралыда дау-дамайдың бәрін керемет шешіп отқан адам. Алшынбайдың әкесінің аты кім? Тіленші. Тіленші деген кім? Абылайдың оң қолы болған кісі. Тіленшінің әкесінің аты кім? Бекболат. Ол Бекболат сұмдық би болған кезінде. Ал оның әкесінің аты кім? Қазыбек би. Ал одан не деген керемет ұрпақтар туылды? Ақылбай, Мағауиялар сұмдық білімді болған. Неге байланысты болды сонда ол? Тегіне қарап. Тегінің дұрыс жерден алу үшін адамның өзі де соған лайықты болу керек. Біздің бір ұстаздарымыз айтады, бұл қазақта 3-ке бөлем дейді. Абай жолын оқығандар, Абай жолын оқиын деп жүргендер, Абай жолымен шаруашылықтар. Қайсысына жатамыз? Құдайға шүкір 3-шіміз деп қойса. Мен не үшін әдеби кітап оқуға шақырып жатырмын? Өйткені болашақ неше түрлі адамдар отыр, мемлекеттік қызметкерлер. Міндетті түрде ол алдыңа адам келгеннен кейін олармен сөйлесе алатын болу үшін сөздік қорымыз мықты болу керек. Ал ол осы бастан тарихымызды біліп, сондай әдеби жазушылардың кітаптарын оқи беретін болса, сөздік қоры күшейеді адамның, көбейеді. Сондықтан ол көп жағдайларда дұрыс шешім қабылдауына үлкен себеп болады екен, кітап оқудың пайдасы. Сол үшін айтады, кітап барлық адаммен дос бола алады дейді. Ал бірақ барлық адам кітаппен дос бола алмайды. Кітапқа көңіл бөлсеңіздер. Енді біздің қазақта ең үлкен капитал не болған? Адам барын салады соған. Білімді ұрпақ. Қазақ үшін бұрынғы уақытта ең үлкен капитал білімді ұрпақ болған. Артымызда дұрыс ұрпақ, әкем жақсы кісі деп ұялмай айта алатындай әке болуды, анам керемет кісі деп айта алатындай, ауыз толтырып айтатындай аналар өмір сүру керек. Сондай біздің елімізге кәкір-шүкір емес, саналы, сапалы ұрпақ керек болып тұр. Оны арғай жүргізетін өздерің сияқты көзі ашық, иманды кісілер болу керек. Алла разы болсын. Көп сөйлеп қойсақ кешірім сұраймыз.